Ya yeah, кеше бағдарламаның соңы бір түсініксіз жайттарға толы болды. Бас әдемі басталды, сыйлық дедік, басқа дедік, риза болып жатыр едік, бірақ соңында кішкене бір түсініксіз жағдайлар орын алды. Түсіністі ме, бүгін түсінсе ме деген сұрақтарға жауап алу үшін Ернар өзіңіз ортаға шақырайық, келіңіз. Қалайсың, Ернар жан айналайын. Ассалаумалейкум, қайырлы күн, қалдарыңыз қалай, жақсы ба? Кеше қандай күшті басталған еді, өзіңіз де қуанып, сізді мақтап жаңағыдай. Айтпаңыз, айтпаңыз. Сыйлық алып, көңіл күшті болып, сізде тез арада сыйлық дайындап, бірақ дегенмен де аяқ жағы бір сізге сын болатындай дүниемен аяқталды бағдарлама негізінде. Иә, бір сәл бір көз тиіп кетті ма деп қоямын бір ойым. Әжептәуір көз тигенсің. Бастапқыда енді соңын түсінбей қалдым өзімде. Кішкене басым қатып, сондай бір күйге түскен жайым бар. Білмеймін, аңдамай сөйлеп қалып бір әзілмен сөйлеп қалып, соны бір шынайдай қабылдап қалған жандар болды сонымен. Сондай болды деп ойлап тұрмын өзімде. Әзілді шынайы қабылдап, бізде кейде асыра сілтеп жеп жатамыз ғой. Өзімде де сондай бар деген сияқты. Солай қабылдап қалған бір жайт болған сияқты. Или бәлкім сіз шыныңыз айттыңыз да, және олар дұрыс қабылдады, оны да білу керек шығар. Аялыммен жолықтыңыз ба? Иә, шыққаннан кейін жолығып, кішкене болсын уақыт сөйлестік, одан кейін өзімнің жұмыстарым болды. Бірақ ондай бір қатты ашылысып, сыр шертсік деп айта алмаймын. Бірақ түсінбеушіліктер кішкене орын алған жай бар шынымен де. Ол кісінде бір көңіл күй болмай қалған секілді, бірақ дегенмен де аяулым келген шығар, шақырайық, төрт көзіміз түгел әңгімеміз бастайық. Аяулым, келіңіз. Қалыңыз қалай аяулым? Сәлеметсіздер ме? Жақсы. Жақсы. Бірақ көңіл күйіңіз жоқ секілді. Иә, кішкене енді. Кешегі жайтқа байланысты ма жағдайларға? Сіз де дұрыс түсінбей қалдыңыз ба? Қалай түсіндіңіз сіз? Мен байқадым да бағдарлама аяқ жағында сіз тіпті тіл қатқыңыз келмей қалды да, ештеңеге де араласқыңыз келмей, жай ғана тыңдап отырдыңыз. Жай ғана күліп қалдым, енді түсінбей. Ернардан сұрағым келгені, жалпы мына жерде ортада болып жатқан қандай үштік? Мен кеше кездескен кезде де сұрадым, жалпы екеуміз қалған кезде. Маған ештеңе деп былай ашып айтқан жоқ та. Ой, мән берме, жала жауып отыр деген сияқты қылып, үстіне қосып айтып отыр деп солай айтып қалды. Соны мен кішкене түсінбей, енді кеше де бір емес екі рет айтылып болды не. Яғни Ернар сізге мойындамады? Мойындамады дегенде, білмеймін, ол шындық па әлде бір ойын сияқты ма, соны толығырақ айтса екен деп отырмын да. Айтса екен деп тұрмыз. Иә, көрерменнің де есіне түсіріп кетейік. Құрметті көрермен, кеше кешкісін эфирдің барысында біздің Ернар туралы ақпарат шыққан еді. Әліби досы екеу екі жақтап қатысушылардың ішінен кім үштікке түседі құрметті қатысушылар деп сұрастырып жүрген болса керек. Кім біздің ортамызға түскісі келеді, қанекей хабарласыңыздар деген бір үндеу жолдаған екен. Одан оны бірінші болып негізі Айжан ханым айтқан еді. Әлібидің осындай дос үшін үштік болатын адам іздеген туралы. Одан кейін Ернардың Макошқа айтқан сөздері шықты. Одан соңында сәл ақтағысы келді Макош пен Зарина. Одан кейін білмеймін, енді ақталған жоқ, сол күйі қалды. Әрине, қыз болғаннан кейін кез келген қыз баласы ренжиді деп ойлаймын. Ернар, өзіңізден сұраймыз ба, әлде қатысушыларға берейік па? Оны бір асыра сілтеп айтатында ондай бір ештеңе мен ішім жарылып айтқан жоқпын. Ол біріншіден, кейбір қатысушылар оны дұрыс жағынан түсінбей ортаға бір солай айтып жергені бар енді. Зарина болсын, Макош болсын, Әлібиге енді вообще не айтқанын өзім де түсінбеймін. Сол Әліби қақтан шығарды сол әңгімені деймін да бір. Және екеуіңіз доссыздар ғой, мысалы ол әңгімені бір Нұрсұлтан немесе Мұса айтса бір түсініксіз болар еді. Иә, Әліби мен екеуміз доспыз, енді үлкен буын болғаннан кейін, аға буын болғаннан кейін кейде бір ақылын тыңдап сұрастыратыным бар. Бірақ ондай бір үштік тауып бер деген ешқандай деген жоқ. Ойым іші ұйықтасам түсіме кірмейді негізі. Альмира ханым бола ма осы жерде? Встречный кіріп кетсек та. Енді қош келдіңіз. Бізде былай айтамыз ғой, сырттан бір ақпарат келіп жатса, ой, бізді неге ақпарат жіберіп жатыр деп көрерменді кінәлайтынымыз бар да. Бірақ біздің өзіміздің ортамызда отырғанда былай бір бірімізге айтқан әңгімені ортаға шыққаннан кейін ақпарат жібергендерге қапа болуымыз вообще не положено да. Дұрыс емес. Енді бірақ сөздерге сүйене отырып та, сен по-любому Әлібиге айтқансың, бір нәрсе істеу керек еді, бір үштікке бір қызды тұру керек еді.
Мен түшүнөр эдим багынагындай ана Макош пен Залинан кайтып бир азыр ретинде сөз ретинде кетип бир алиби айткандан кийин бул жерде бир күмөн туундайт. Эн жигиттерге силерге суроокта я кыз кадамды басып келди, тандап келди, оңой эмес. Негизи бул отношениеңиз үчтүктөн курулган отношение го бул айтар кезде басынан келаткан кезде. Сол нерсе оңап калды ма дейм да басында болгон дүйнө. Сол кезде Эрнар саган тикелей суроок Kız sağan kadam basıp geldi, kev atır kürün. Sözde kızdı bir jigitten bir kız jigitke sekirtip oynagan. Dürüst dep oylaysın ba negizi? Dürüst dep oylamayın, bırak nege sen döp basıp aytıp otursun? Ütkene alibi. Ütkene menin ağzıma sonda söz çıktı ma jalpı? Sen alibimen kelerde de bir kezsin, keterde de bir kezsin, mäşinede de bir kezsin. O jerde bunday äңгіме болмаса alibi kurdan kur turup nege baska adam çıkkan kezde, baskan ümitker çıkkan kezde alibi onda dünya aytpaydı da imina dostu kazına jürgen Ол дүниенин алиби чыгарып атып да бул жерде. Залина да бир өтүрүк айтатын кыз. Энди бул жерде бир азил ретинде макул бураса алайык макоштар. Бирок мына жагдайга эмне айтасың? Димашка сурап атыр кир деп. Значит сен айткансың алибиге, ой ортамызга бирөө түшсө, кызыма, баласыма разница жок, үчтүк саздап атса, бир башкача дүйнө болот дегендей. Жок, жок, олай керек эмес, аспандан алып. Жок, Нурстан булай бул жерде. Кайырлуу күн, Эрнар ренжимесең. Енді Әлібей енді шыны керек өзі бір қалай деп айтсам жақсы күшті сөйлейді тәрбиесі бар тәртібі бар жігіт қой қазақи жігіт деген сияқты бірақ дегенмен де осы ортада дәл Әлібейдің бір несі андай көрініп қала береді да бір басқа жұптар шықса да әйтеуір бір Әлібей ұнатып қалып жағаласып қалады болмаса бірдеңе деген сияқты енді дос деп жатсың да дос деген үш әріпке бүйтіп қатты қара күйе жағудың қажеті жоқ еді да енді сен қалжыңдап айтқан күннің өзінде де Ернар бірақ бұл жігітті бүйтіп ортаға түссейші деп бір шетінен мынау жігіттің абыройын түсіру мақсатындағы іс әрекетті қалжың ретінде әр әзілдің артында астарында бір шындық бар дейді қалжыңдап айтсаң да бұл жақтағы естіген қатысушылар оны сен сәл дұрыс түсінбей қалады сен білесің менің ойымша бұл значит әдейі айтылынған дүниеді басқа кішкене естісін деген сияқты содан кейін мүмкін енді қызға сезім жоқ деген пікірге келіп отырмын да мен сезім жоқ болғаннан кейін жай ғана осындай бір сылтауды ортаға алып келіп қызбен таныстықты грамотно бір тоқтата салудыңкеш бірақ ол жерде достың үш дос деген үш әріпке кір келтіріп отырсыз дейсіз ба жоқ сен айтты деп айтсыз ғой сен айттың ба мен әлекеңе ондай ақпарат айтқан жоқпын ол әлекең басқа нәрсені айтты ол дұрыс түсінбей қалып айтты мен әлекеңнің өзінен мойындамау ғана болып жатқан сияқты негізі одан да еркекше мойындаңдар айттың ба еркексің ғой айттым деп айт бірақ қалжыңдап айтсаң қалжыңдап айттың деген сияқты онда не үшін қалжың деген сөзді тіркейсіңдер онда не үшін қалжың деген сөзді тіркейсіңдер значит сондай қалжың болса да әңгіме болған бұл жерде түсініп тұрсың ба мен өз пікірімді айтып кетсем бола ма иә мына жақта Әлібейге таңғалып отырмын да өмір андай микрофонға жанталасып отыратын адам үнсіз қалды ғой дегенім ғой үні өшті ғой дым айта алмай қалды енді және де жаңа айтып отыр ғой шынымен де мен енді Ернар бауырым болсаң да айтайын мына жақта үштік болды ғой дана келіп сондай әңгіме болды ғой сол кезінде Ернар аяулымды таңдағанына өкініп қалған сияқты шынымен де ол неліктен деп ойлайсыздар өйткені Ернармен сөйлесіп қалған кезде бір қапа болып маған айтқаны бар да дана керемет қыз еді ғой дейді да дана күшті қыз еді ғой деген сияқты әңгімелер айтқаны бар соны өзің Ернар түсіндіре өтсең мойындайсың ба мойындамайсың ба осы жерде бір жібересің әңгіме негізі ше өтірігін қосып тұрып қойпырмау ғой бір жағы тәтті қылып айтады бірақ иә күшті қылып айтады андай ше рас сияқты болып қалды бүйтіп андай бір ұзын жұрнақты бүйтіп мынандай қылып жалғау жіберіп айтасың сен бірақ ондай мен айттым ба әзір жоқ дана негізі жақсы қыз иә бәлкім ренжітіп қойған шығармын бірақ менің ондай бір ойым болған жоқ ерасыл сен менің жан дүниемді түсінесің ғой бауырым деп айтқаным бар оны бір асыра сілтеудің қажеті жоқ енді ерасыл сен сондайға мастерсің білемін мастерім керек емес жоқ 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 аяулымға мен айта салайыншы мына жерде аяулымға мен айтқым келеді да осындай сен бұрынғы қыздармен салыстыратын бұрынғы дос қыздарына жазатын сөйлесетін жігіт керек па саған ешқандай сезім жоқ қой көрініп тұр ғой аяулым басында сені просто түсініп қарағысы келді бұрын өшіп қалған шығар мүмкін сезім жанатын шығар деп қайтадан мүмкіндік беріп көргісі келді мен Ернард байқаймын да әңгіме арасында бір достықтан артық әңгімесі жоқ сияқты да коннект бар бізде связь бар деп айтасың бірақ достан артық шықпайтын сияқты жоқ Зарина неге бұл жерде көз бояушылық болып отыр кеше біз асханада отырған кезде менің еркелеп еткендерімді өзің көзіңмен көрдің ғой бірақ мына жерге өтірік ойнатып отырғаныңа жол болсын Ернар мен оны ше Ернар мен оны өзіңе де айтқан болатын негізі шынайы қарасақ бір махаббат көздерімен қарамайсың сен аяулымға тек дос ретінде өткенде де көз жасына қалып кетпейінші деген мақсатта ғана сен таныстықты жалғастырдың деп санаймын жоқ бір минут жауап бере салам ба Заринаға бірақ біз кеше асханада жүрген кезде
Мен қасымда аялым бар. Заринаның қасында өзінің үміткері Айсултан бар. Енді Айсултанмен жақсы араласам, тоже танимын деген сияқты. И Зарина айтты. Екеуіңізге қарасам, көзім тояды. Енді біз жақсы бір андай 4-4-тік банда сондай болдық, күшті еді деп бізге бір тамсанып қарап отырып, қазір осындай әңгіме айтып отқаның кішкене қапаланып отырмын Зарина үшін. Аялымның тарапынан болды. Негізі күшті 4-тік болдық деген нәрсе. Жоқ, сен сол нәрсені қолдадың ғой өзің айтып. Мен айтайын. Зарина банда болдық деді ме? Жоқ, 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 былай болды. Альмира ханым. Зарина сізге банда болдық деді ма төртеуіңіз? Жоқ, енді андай ғой, енді екі талғар деген сияқты. Жоқ, бізде мынандай болды. Заринаның айтқан. Біз алдындары Зарина Расулмен таныстықта жүрген кезде Зарина, Расул, Ернар төртеуміз жүретінбіз. Енді бір как бір топ сияқты жүретінбіз. Одан кейін Айсултанмен бірге жүрген кезде мен айтып қалдым, біз өзіміздің тобымызды енді таптық қой деп, солай айтқан кезде я деді. А, андай ғой, отбасылық достар болып араласамыз деген сияқты, бір жұптар болып араласамыз деген сияқты. Жоқ, жоқ, Альмира ханым айта салады. Осы жерде қатты айтқым келіп отыр да. Бұлар сонда, Ернар, сендер сонда әркіммен бір солай араласасыңдар ма? Себебі мен есіме бір нәрсе түсіп тұр. Когда бізде Расул екеумізде бір әңгіме шықты ғой арамызда, сол кезде Дана мен Ернар жүрді. Қандай әңгіме? Сол кезде Ернар былай айтты, енді маған сыртта айтқаны бар деп айтып едім ғой. Қалай айта береді? Давай көрсетейік онда. Солай болды да, сол кезде Ернар мен Дана екеуі сөйлесіп жүрген кезде мынандай әңгіме болды. Ернар айтты да, давайте енді төртеуміз бір отбасы сияқты жүрейік. Давайте төртеуміз енді бір банда сияқты жүрейік деп айтты да. И қазір тура мына қызға да сондай нәрсе айтып жатыр. Негізі жаңа Ерасылдың айтқан сөзінің жаны бар Дана туралы. Себебі кеше отырып алып, маған қарап қайта-қайта Дана, Дана дейді. Мен атымды білмейді ғой, даже Дана дейді ғой маған. Еңіліп қойыңыз. Ойбай. А, төртеуіңіз TikTok түсіріп жүрген кезде сонау баста жаңадан Ернар Сол кезде Расулбек екеуі дос еді, иә, жан дос еді. Сол кезде айтқан, давай төртеуміз бірге банды болып жүрейік деп. Енді басқа қыздарға да сөйтіп айтып жүр екен да. Осы жерде мен жауап беріңізші Айжан ханым. Жоқ, еңлікпен Дана менде ассоциация болып қалғанда, и кеше бір ақ рет айтқаным бар, оны өзім мойындаймын. Сөйтіп айтып қалдым, еңлікке қарағанда, жоқ, Дана тыңдашы деп айтып қаппын. Дана деп айтып жүрген сенің. Жоқ, сонда сіздің мақсатыңыз банда болу болды ғой. Жоқ, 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 жоқ. Жұп болу емес. Қап қара киініп па бәрібір. Жоқ, әу бастан мен келген кезде енді андай бір жылы жүзбен, жылы шыраймен қарсы алып алды да еңілік. Одан кейін барлығымыз тамақтан TikTok түсіргеннен кейін мен айтып қойғаным бар. Онда давай енді төртеуміз осы жерде бір банда болып бір жақсы бір араласып жүрейік дедім. Ернар, сіз қатты ақталып жатырсыз да. Айжан ханым, сіз міндетті түрде сіз тыңдаймын, бірақ еңілік жаңа Расулбек айта береді деген кезде нені айта беремін, ештеңені айта бермеймін, болмаса давай көрсетейік дедіңіз да. Сол жерде астарлап нелер жатыр, өлі не әңгіме жатыр, айта кетсеңіз көріп отқан көрермен де дұрыс түсінбей қалмасын. Жоқ, айтылды ғой, өткен жылғы эфирде еңлік пен Расулбек, Дана мен Ернар төртеуі төрттік боп кәдімгідей TikTok түсіріп бірге қыдырған екен деген бір әңгіме болған еді. Одан кейін осы жақын арада қымбат келген күнінде ғой деймін, білмеймін, шатаспасам, Расулбек жүгіріп келіп еңлікті құшақтаған бір видеосы тарап кеткен екен, мен ойлап қалыппын басқа жандар екен деп. Сөйтсем біздің кәдімгі өзіміздің қыз бен жігіт екен, еңлік пен Расулбек екен. Бір шетел болып видеоға түсіпсіздер ғой екеуіңіз. Жоқ, ол жерде дорама болып кәдімгідей бүйтіп. Ол жерде былай болды да. Сіз бүйтіп қара қаласыз да, бүйтіп ой деп. Қойшы. Мен еркеш екен деп ойлап қалсам дегендей. Қойшы. Ой, мен сен қымбат екен деп ойлап қалдым дегендей, сондай бір күшті видео. Жоқ, ол жерде былай болды да. Иә, иә. Мен негізі өзім история түсіріп келе жаттым. Одан кейін мен артында кім келе жатқанын көрген жоқпын, бұл капюшонмен былайынан келе жатып та. И жүгіріп келді да, резко былайынан менің иығыма қолын қойды. И мен түріне қарап тұрдым, кім, кім деп танымаймын да мен. Одан кейін барып шешкен кезде бірақ таныдым. Сол видеоны салып қойыпсыз. Әдемі қылып енді панақтан қойып қойыпсыз. Ал Алибиджан айналайын. Жаңа бауыржан, тыңдаймын сізді міндетті түрде, бүгін тыңдаймын. Онда Айжан ханым айтсыншы өтініш. Онда әлбесе күте тұр, жарайды маған. Жоқ, бағаның бәрі қатысушыларды тыңдап отырмын да енді. Ернар мына жерде қатты ақталып жатыр, ал сіз кеше ақталған жоқсыз да, келдіңіз де былай айтып отырсыз да. Ну енді қалай енді, жең жерпі сөйлестік, былай болды деген сияқты. Сезіміңіздің жоқтығы осы жерде де көрініп тұр, ақталмасаңыз да. Кеше сізге расымен де қыз керек болса. Иә, Айжан ханым, сөзіңіз аузыңызда, бізде жарнама, жарнама. Ту! Неге күлесіздер? Мен ыңғайсыз жағдайға қалдырып, бізде жарнама, жарнамадан кейін Әлібидің қандай айтатын шындығы бар. Мүмкін шынымен де Ернар екеуі осы дүниені бірге ақылдасқан шығар, бірге көретін боламыз. Қымбат көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада
bizden kişiye bağdalaman ayarında tüsünüksüz adayı da tüsüp kalan Ернар және Үміткер Аяулым белгі Алибидің қолында жазып алсаңыздар жайық. Ал қайырлы күн. Жайық осы жерде бәрі бақытты болуға лайық, кешегі сөзіме болмасын айып дегенге отыр. Аха. Енді күшті-күшті. Былай ғой енді, кеше негізі Айжаннан күткен жоқпын мен шынымен де енді қалжыңдап айтылған нәрсе болғаннан кейін осы жерге ортаға шығарып, сонша дау қылып бір мүлдем негізінде бір арам ойым жоқ, жай қалжың ретінде айтылған нәрсе болған ол Димашқа шы. Бауыржан мырза. Жоқ, Алиби, мынандай нәрсе ғой. Сенге ойым сен болсаң күйсегенің дұрайын дейді де. Жоқ, Айжанның вообще кінәсі жоқ. Айжан сенің инициативаңмен айтып отыр да бұл жерде. Сен неге онда жалған ақпарат айтасың? Аға бауыр дөзмісің мен әлеке? Жоқ, мынандай нәрсе ғой, енді Ернар сен кішкене артық кетіп отырсың қазір, сенген қойым сен болсын деген. Жоқ, енді дұрыс қой әлеке. Жоқ, ол нәрсе қалжың ретінде айтылды, я қалжың ретінде мен кеше де айттым, осы жерде де қазір де мойында отыр, мен не қалап отырсың енді сен мен? Жоқ, неге ол қалжыңның астары не болды сонда? Не үшін олай айттың сен? Жоқ, мен бір болмайтын нәрсе қалжыңның кесірінен, сондай бір жалған ақпараттың кесірінен қазір мында дау болып отыр да әлеке, сен кесірінен. Шыны керек. Жоқ, жалған ақпарат дегенде Ернар енді менде қазір бар ғой, шын айтам, бір былай жүрсем өгіз өледі, былай жүрсем арбасына деген сияқты нәрсе отыр. Мен сенен күткен қаспада қазақ өледі деген де бар әлі. Қалай? Қаспада қазақ өледі сосын айтасың Ернар. Енді былай ғой, енді мен кешеде бүгінде қалжыңға сүйеп айтқым келді. Сен Ернар мысалға маған тікелей қарап өзің бір айта аласың ба сол нәрселер мысалға? Кешегі менің айтқан үш жердегі нәрселерім бір жалған деп толықтай айтуға сенің қазір толықтай тілің бара ма аузыңа? Конкретно толықтай айтамын әлеке. Олай мен ультиматум қоймай қойыңшы конкретно. Әлеке деген сай. Қайтадан сөйлеші қайтадан. Ой. Толықтай айта аламын деймін 100%. Олай маған ультиматум мен керек емес. Жоқ, мына жерде бар ғой. Мен айттым сырлас ретінде, бірақ мен ол сен айтқан сияқты бір қалжыңдар, ондай нәрсе болған жоқ. Артық кетпей қойыңыз әлеке. Ернар, мынандай нәрсе ғой, қазір кеше де бүгін де мен қалжың деп сүйеп, мысалға сені ол нәрсе олай емес деген сияқты артыңды жабу мақсатында айтқаным бар еді. Енді қазір сен мен мына жерде екі сөйлейді немесе жалған ақпарат береді деп бір дұрыс емес ақпарат беріп отырмын деп ойлап отқан жоқсың ба қазір? Жоқ. Жел тұрмаса мен саған ештеңе айтпайтын едім. Сен осы ортаға Айжан арқылы прикол ұстап айттың да, соны мен түсінбей отырмын. Не ағып айттыңыз әлеке деген сияқты? Ернар, сізден бір дүние айтылмаса бұлар аудан алмайды ғой. Жоқ, мен вообще түсінбей отырмын, неге? Өйткені мен кеше сұрамадым оған, бүйтіп сенбей Ернарға ондай істеген жоқпын. Өйткені осынша қызық жақсы дүниелерден кейін мен қатысушылардың сөзіне еріп келген жоқ. Бір жағынан сенейін десем де ашылып айтқан жоқ, және ол бір ғана емес, екі рет мына жақта айтып отыр, қыздардан да балдардан да үштік депші. Сонда ортаға бір жігітті салу болды ма, или өзіңізге қызды салу болды ма? Жоқ, мынандай нәрсе ғой, Ернар, мен сені мүлдем түсініп отқан жоқпын. Енді осы уақытқа дейін жақсылығыңды жаңағы жамандығыңды жасырып, жақсылығыңды асырып, осы уақытқа дейін сені қолдап келдім, дұрыс емес пе? Әлеке, олай міндетсініп керек емес, сонда мен де міндетсінем. Жоқ, Ернар, тұра тұр, мәселе міндет болып кетіп жатыр әлеке. Осы ортада отқан кезде міндетсінгенде емес, тұра тұр, Ернар, тыңдасаңшы бір уақыт. Мен сөйлеп отқан шығармын бір уақыт. Мен түсінбеймін. Тұра тұр, Ернар. Бір-бірімізді естіп сөйлейік кішкене. Иә, осы уақытқа дейін енді інім ғой деп құрметтеп келе жатырмын ғой, енді мынау айтып отқан нәрсең сенің кішкене артықтау деп ойлап отырмын. Себебі сен қазір мысалға жаңағы сенген қойым сен болсаң, сенің сөзіңнің астарында не барды деп сен не айтқың келіп отыр яна маған конкретно? Саған сеніп сыр бөлістім, неге оны айтып қойдың дегісі келіп тұр ма? Әлде сеніп жүрсем, сен жалған ақпарат айтып жүргенің мен туралы қалай кетті? Осы жер дұрыс, Бауыржан мырза. Екінші дұрыс. Бауыржан, бола ма? Встречный тағы кіріп кетейінші. Енді мақалдатып жатыр ғой жігіттер. Ет етке, сорпа бетке деген, оны мақалдатсаң кете бересіңдер де бұл айнанша. Енді мына жерде Әлібидің былай болып жатыр да, ол айтылған әңгіме. Шындыққа келген кезде айтылған әңгіме. Қазір Ернардың жәлдегі шамына тиіп кетті де, Ернардың айтқан сөз. Әліби, айт. Не айтты сен айтып жатыр ғой, жалған ақпарат өтірікші деп жатыр ғой, айт. Не айтты саған мәселе? Жоқ, дұрыс қой, енді мен бүкіл мысалға барша адамдардың алдында қазір екі сөйлем келіп отқан жоқ, Альмира хан. Бір сөйлеп қалған адам сияқты көрсетіп отыр ғой мені, как бы қазір былай жалған айтып отырсың сен өтірікшісің дегенге алып келіп отырсың ғой сен, Ернар, дұрыс емес пе? Солай деп отырсың маған сонда? Жоқ, неге былай ойламайсыздар, ылғи осы Ернардың тарапына шыққан кезде Ернар бір жігітке сырын айтады, ол жігіт міндетті түрде ортаға сырын ашады. Неге ылғи солай? Ондай жағдай кіммен болды? Расылбекпен бір болды. Ер жігітпен болды. Ерасылмен болды, шатаспасам. Иә, одан кейін міне Әлібей шығып отыр енді. Альмира ханым, мынандай нәрсе ғой. Қыздар арасындағы бір
bir әңгіме дейін десең, кішкене жарасатын етті, ал жігіттердің арасындағы әңгіме тарап кетіп атыр, айтып жатыр деген кішкене ыңғайсыздау екен. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, мен негізінде шынымен де қалжыңдап айтқан болатынмын. Негізгі, енді қазір Ернар келіп ап, сен өтірікшісің, сен мынандайсың, жалған ақпарат беріп отсың. Мен ешқандай жалған ақпарат берген жоқпын, Ернар. Мен қалжыңдап айттым, сен сол сөзімді қазір керісінше айналдырып маған қойып отсың, дұрыс емес пе? Жоқ, керісінше деп отқан жоқпын. Неге сіз сол приколды асыра сілтеп айттыңыз? Соның инициативаның кесірінен осы ортаға сызат түсіп отқан жайы бар. Сол үшін мен қапаланып отырмын. Жалпы не айтылған еді негізі? Неғып оны бүтіп жібердіңдер. Түйме де түйе де жерт негізі отырған қатысушылар. Айтасайшы мені? Әліби да шыны керек. Өзді не сөзін жаны бар. Әшейін болады ғой бір воздух приколдар бүйтіп. Шық кете салатын бар емес пе? Тура солай әшейін айта салды, и все, оған қағып алды да, кішкене сен түймеде қалды да. Сізге айтты иә, үштікке кіресің бе? Иә, маған айтты, и Айжан есіп қалды оны. Жоқ, енді болмайтын нәрсе негізі. Тимаш, мен түсінемін иә, бірақ та ол сізге әшейін деп былай жай ғана айтқан жоқ, мен көріп отырмын ғой қалай айтқанын. Бұл жерде бұрмалап отырмай қояйық, жігіттер, кеше болған сөзді. Қалай айтты, айтып берші. Әлібиге бір сұрақ. Что там, Димаш қалай қыз ұнай ма саған, кірсе ортасына, кірсе деді. Сосын мен Әлібиге қалжыңдап тастап айттым, ей, өзің ортаға кіресің, сонда мыналарға беріп жүрген сен жігіт, үлкен жігіт ретінде көрсетіп, ақылың осы ма деп бір ұрысып қалдым да, екіншіден қызды ойлап қалдым, кішкентай қыз ғой енді, неге бұны алдап жүр, екеуі бірігіп ап деп. Сосын айтам деп отырдым да, айтайын дедім де, ладно, қоя салайын, тағы бірден болмаса өзіне айтармын деп қойдым. Одан кейін мына жерде тағы кім шықты? Айбек айтып бастағаннан кейін мен уже ішіме сыймай кетті де, айттым, екеуі бірігіп алдыңдар, осылай осылай деп шындық. Альмира ханым, сіз жайлы айтып жатырсыз ғой, Ернардың қасындағы достар, Ернарды сатшы, акнаның бәрі Ернардың да, бірақ қарастырып көрсек болмай ма? Негізі қазір Ернардың өзінің инициативасы сияқты, мысалы үшін Әлібимен сізде біреудің сырын аштыңыз ғой кезінде, мысалы үшін. Соған кішкене мен таңғалып жатырмын да, неге жігіттердің арасында бұндай жағдай көбейіп кетті деп. Бір қыздар болса жарайды, бір қызғанышта немесе бір қыз болғаннан кейін ұрысып қалып ашудан айтып жіберді дейін десең, бірақ ешкім ешкімге ашулы емес. Расулбек кезінде дананың бір мәселесін шығарған болатын, одан кейін Ерасыл кім? Қымбат. Бірақ қымбаттың тақырыбын шығарған болатын. Ернар, мысалы мен ойымша же таныстықты тоқтатуға бір әкелетқан сияқты барлық нәрсені. Егер таныстық тоқтаса, иә, сезім ашылмады деп әдейіге сондай нәрсені әкеліп спокойно а сіз аяулым бізге кінәлай бермеңіз. Кешеден бері қатысушыларға міне ғой, екі дос бір бірімен біз өтірік айтысып жатырмыз ба? Өтірік ауадан алып сөйлеп жатқан жоқпыз, екі дос бір бірін аяулымды естиік. Иә, дұрыс айтасыз. Өткенде ұрысып қалған едік та, қатты менен болып кетті бір жағынан. Сол кезде мен де қатты ашуға беріліп қойдым. Иман айтты, ұнамайын ба, есік ашық деп. Мен айттым, неге бұлай айтып жатсың, маған тиіп кетті ғой. Бір осы уақытқа дейін өткізген уақытыма өкінемін деді де, не үшін дегенім, мені тыңдамайсың сондай деп. Демек, кез келген жағдайда қолын бір сілтей салуға тез дейсіз ғой, бір арағатына сақтап қалуға тырыспайды демек. Енді біз Ернарды жаттап алдық қой, басын әдемі алып келе жатады да таныстықтың. Өтірден бір сыйлықтарды беріп, ой, ренжіме, өте әдемі қызсың, әдемі жансың деп қоштаса салу әбден мүмкін дегендей. Бірақ қазіргі сәтте Альмира ханым, тағы жандос көрді, гүлі бар. Иә, сәл көңілім күйімде болып тұрған жоқ негізі. Аялымға деген сыйластығым ретінде біраз арамызда неше түрлі оқиғалар болды енді, болмады емес шыны керек. Бірақ қанша тырыссам да сол бір 90%-те тұрып қалдым. Өзімді қанша күштесем де сол бір 90%-те тұрып қалдым. Демек сол әдеттегідей таныстықты тоқтатасыз? Өкінішке орай иә. Ақгүл достықтың белгісі дейді соның өзінде. Кішігірім тартуым болсын. Маған деген егер реніштерің болып жатса, ана жаққа қоясаң, алып кетпей қоям. Айнұр ханым, сыйластық қой енді сізде. Аяулым. Аяулым, неге Айнұр дей бердім? Аяулым, сыйластық ретінде алсаңыз, өйткені мен ойламайын бір жаман арағатынас болды деп. Шынымен де әдемі үлгі болып келе жаттыңыздар, әдемі жарасатын бір жұп ретінде бізде көріп келе жаттық. Өте сүйкімді жұптардың бірі болып жаттыңыздар. Білмеймін енді, менің көзіме аяулымнан білмеймін басқа қыз сізге жараспайтын сияқты көрініп келе жатыр еді. Ернар, неге сіз бұлай шешім қабылдадыңыз? Өмір ғой, Альмира ханым. Солай болады екен өзі. Тағы бір кішігірім тартуым бар еді. Енді маған кеше күшті бір көңілін арнап сондай бір портреттер берді ғой.
Мен де қорғол қалмайын деп кішігірім тағы бір тартуым бар. Соны беріп шақырайын Жандос кіріп келсе осы жерде. Тоқтатқыс келген осындай бір ойнатып, сол сәл қажарет сыйлықтан аяқтап алсыншы. Сыйға сый деп сыйлықтар үшін дейді. Осындай бір кішігірім тартуым. Рахмет үлкен. Осындай керемет сәттерді маған сыйлағаныңа. Осы сарайда бір өлеңім бар. Кездесуге тезгелде басықтырам. Жүзімнен шуағымды шашып тұрам. Бір тәулікте 24 сағат болса, 25 рет өзіме ғашық қылам. Қызым болсаң бақытты болсақ деймін. Бой менен салмағыңды өлшетпеймін. Егер де менен бір саты төмен тұрсаң, оны құп көремін. Айтпесе сол сатыдан құлатамын. Қалжың ғой жаным, мен сені ұнатамын. Жұптыққа деген алғашқы қадамым болсын, Бауыржан мырза. Бұл кішігірім ойын болған еді негізі. Қош келдіңіздер, қойыңыздар. Жоқ, қыздың жауабын естіп алайық. Жоқ, сен жұптыққа деген сөздеріңізді анық. Жұптыққа деген енді айдың 15-і қараңғы болса, 15-і жарық болады. Кеше күн суық болса, бүгін жылы болады дейді. Ер адамды 100% сүйудің қажеті жоқ. 20% сүйіп, мені 80% түсінсе, мен бұл қызды бақытты қылуға дайын. Демек қызың боласың ба деген? Қызың боласың ба деген сөз. Қандай күшті. Жауап қандай? Иә! Қайтсын, сахнадан тоқсаңызшы. Бұл жауап қойғандарыңызды. Бүгіннен бастап, аяулым, сіздің жігітіңіз бар, бізде қосылақты Ернар аяулым жұпы бар. Ернардың тағы тосын сиқымен тоқталған жоқ. Тағы бір тосын сен бар, кішігірім ән шашуым болсын бұл қызға деген. Аяулдың құрметіне керемет ән шашуы бар екен, қандай күшті. Senin canların ışınlayı mahabbat bana girin.
аяулым жубунан қош емер болсын. Шын жүректен құттықтаймыз, бақытты болыңыздар. Ернар жарай сізден келет. Бұл деген ер азамат үшін ең жауапты кезеңдердің бірі, жауапты бір уақыттың бірі деп айталам. Сол үшін бағалаңыз қызды, бір-біріңізді бағалап жүре беріңіздер деген келет. Жайға сайықшы. Аса жарқа болып әңгіме айтайықшы. Жаңа Ернар ән айтып жатқаныңыз әлмер екеміз тілдесіп қалдық та. Жаңа Ернар Ақгүлін шығарып, өкінішке орай, солай болып қалды, таңсық тоқтайды дегенізде бір аяулым бір тамағына бір жиналып қалғандай бір солай, иә, бір тамаққа. Қалай деп ше бір, иә, бір ыстық па не ол? Иә, ыстық болады. Ай бауыржан. Күптерім шығып сәл қолым кішкене андай қобалжыды. Жа, айтшы сен көрдің ғой. Біз гүл шыққан кездегі Ернардың түрін көрсеңіз ғой, гүл құлап қала сақтап бір. Ол былай кетті. Гүл өзінше бөлек, Ернар өзінше қалды, дірілдеп жатыр. Сөздер бізге қарап қояды. Мен жыптыққа қадам. Ай, қарасай ана қызға деп айтқым келіп кетті одан. Айта алмай қалды. Қыз өзімен өзілеп қалды. Жа, гүлді сізге дос болып қаламыз деп айтудың өзі Ернар үшін қиын болып тұр да, қол дірілдеп былайдан білдірмей. Мен ана білдірмейін деп кішкене жеткізіп жатырмын ғой. Ернар солай тоқтатушы еді. Ә, дей солай істеп жатсып атсам, сөз андай былай ауыздан шығара алмай қалдық қой, тіпті жұп болуға деген. Андай нәжінде андай ком тұр қалды ше, андай бір түрлі болып андай ойнат, иә, бір қатты бір ойнатқым келіп сөйттім де, бірақ қолымнан келмей жатыр андай бір іштегі бір. Сіз бетіне қарамай, көзіне қарамай қалдыңыз. Ұялдыңыз ба деп бір. Білмедім. Сондай бір қобалжу іштегі бір буря сондай болып жатыр. Ал енді аяулымның сезімін. Қалай болды? Біз дұрыс айтып отырмыз ғой, әлде сіз? Иә, иә. Мен эмоциям ұстай алмай қалдым. Шынымен сонда осылардың айтып отқаны, кешеде маған есік ашық әне дегендері, шынымен сонда менен жалықты ма, ұнатпай ма, менен құтылғысы келіп жүр ма деп, ортаға досын салып не істемекші деп қатты былай ойланып, түсінбей, мына жақта түсінбей отырмын да, жан жақтан уже Ернарға деген келіп жатыр, келіп жатыр. И мына жақтан, иә, қимай отырмын. И сосын артынан Гүлберет, білемін ғой алдында да Гүлберет сыйластық ретінде дегеннен кейін бірден нетіп қалдым. Және ана дос болып қалайық деген кездегі қандай сезім болып тұр? Ұстай алмай қалдым. Бір Ернардың киімінен бір байқай алмайсың да, бір бүгін жұп болатын сияқты ма, мына бір бүгін жұп болатын сияқты деп айта алмайсың. Өйткені күнде осындай классикалық костюмдар киіп жүреді, әдемі жарасады ғой енді өзіне. Біз мүлдем байқамай қалдық. Өзім 100% сендім ше, андай логымнан ешкім ештеңе айыра алмайды деп айтқан. Кеше де сондай менде классика болды. Сізге спорт үлгісі мүлдем жараспайтын сияқты, көрінетін сияқты бізге. Көп селестете алмайды мені спортивный костюммен. Шортымен жүрген келесете алмайды. Сен бір ше. Рес қалды, шортымен жүрсем мысалы ыңғайсыз сияқтысың. Не ол деп жігіт жайын алайын. Болма, айтсам әрине. Өте күшті болды Ернар. Мен мынау ай оңбағансың сен де. Мен кәдімгідей пікір айтып отырмын ғой бұған ше. Әй, сен деген значит жақсы көрмейсің, сол үшін тоқтатудың вариантысың деп отырсың деп қоямын. Енді сырттан қарасаң жалпы негізі қыз баласына бір көз жас сыйлап барып сөз салғанда бір кішкене қиындау екен негізі ше. Қазір осы жерде отырып көріп отырмын ол нәрсені. Сондықтан да айтқым келетіні ән керемет болды. Ой, кәдімгідей сөздерінің өзі керемет кәдімгідей. Қалай дедің жаңа? Біздің сезімнің мәңгілік екеніне мен сенгім келеді. Әдемі, күшті, керемет болды кәдімгідей. Құттықтаймын. Жұптарды көрсем қуанатын болдым қазір. Жұп көбейе берсін алла қаласа. Енді банда болдыңыздар. Бір біріміздің артынша кәдімгідей той болды мына жерде. Күшті бола берейікші деп айтып. Енді Ержігіт пен Мадина төртеуіңіз банда болсаңыздар болады. Иә, енді Ерекең екеуміз банда. Классика киім жүретін банда болдық. Бөлек бандамыз біз. Жандарыңыз қайбек талып алдыңыздар сіз. Былай ұсыныс тастағым келді. Қандай ұсыныс? Ұлдарға былай айтқым келеді. Неге сендер қыздарды жылатып барып ұсыныс тастайсыңдар? Не қызығы бар? Қай жерінде өздері рахаттанасыңдар? Қай жерден кайф аласыңдар? Мен өте дұрыс айтасыз. Әнде менде бір дүние бар да, енді кешегі дүние сонда барлық ойластырған болды ма, әлде бір сол шындықты өтірік ойластырғанға алып кетіп сөз салып жібере салдыңыз ба, артын білдірмей ғана? Жоқ, ешқандай ойластырған дүние емес. Жоқ, мен бұны жаңа сөзімді аяқтап тастайыншы, ренжімесеңіз. Неге оны өйтіп айтып жатырмын? Өйткені көп қыздар осы ұсыныс тастаған жігіттер жылатып тастағаннан кейін уже көбі өзінің мұңын айтады да, ер жігіт мырза да мен сөзімді құптайды деп ойлаймын. Ол кісінің де жұбы ренжіп қалғанда сізге де айтты ғой, иә, дұрыс па? Иә, солай істемеңдерші, өтініш. Ұсыныс тастасаңдар, былай ашып тастаңдар. Қызды бүйтіп жылатып жатып ше? Аяғын тәтті қылып. Жоқ, аяғын тәтті қылғанда қыз бала сол жерде ренжіп қалып жоқ деп жерсе. Немесе шынымен жылатып қоштасып жатсаң, ол кассөз ұстап қала ма, кассөз ұстап қала ма деп үміттеніп қалса,
Bittin ko boldu. Жок эле. Сезим болса, менин оюмча эч ким эч теңеге де карамайды, я дейди, немесе сезим үчүн таныстыкты жалгастырат деп ойлойм. Ол ренжип калуу барлыгы сылтау деп билебиз. Бизде жарнама, жарнамадан кийин расмий де бул оюн болду ма, ойластырылган алде шынайы акпараттын артын жауып жиберүү үчүн жип болууга усунуш болду ма, барлыгын бирге билетин болабыз. Көрмен жарнамадан орын алдык. Сүйүнші қазір ғана көріп отқан бізге қосылған көрермен болса, бізде кішігірім қыздың эмоциясын шығара отырып, керемет өзінің тәтті сөздерімен тәтті жұп болсақ деген ізгі ниет білдірген Ернар болды және аялым я деді. Ернар, аялым жұбы бар, құтты болсын деп қояйықшы. Және дәл осы керемет сәтте айналайын Ернажар өзіңе осы бір халиді ұсынғым келіп отыр. Хали, дәл осы хали тәттілер де өмірлеріңіз тәтті болсын, мәнді болсын, сәнді болсын. Керемет осында сізге болады. Және де мен мүлде хали бермейтін кімдер бар жалпы, бермей аз беріп жүрген? Жоқ, шындарыңыз айтыңызшы, Ақтолқынға мысалы қараңыздаршы, мен аз беремін, бірақ Ақтолқын қолын көтермеді. Ақтолқын андай ұсынғым келіп отыр сізге. Аха, аха. Расул Мадикош, сені кем қылмаймын ғой. Және де жаңа бір дұрыс емес дүние естіп қалдық, қазір біле жатармыз. Сізге хали беріп қой. Жоқ, классик әнімен берейін сізге. Аха. Және Индираға да бір хали ұсынғым келіп тұр. Керемет хали тәттілері, халал өнім, тойымды өнім, дастарханыңыздың сәні мәні болатын халиге ерекше мың алғыс. Ал, армен қарай жалғастырайық. Содан жаңағы әңгімелеріңіз рас болды ма? Әлібей де сөз қалып еді. Иә, енді Альмира ханым, мен де кішкене алданып қалған адамдардың қатарында отырмын қазір. Себебі біз Ернар екеуміз. Сізге ескертпеді ма? Біз машинада қайтып баратқан кезде Альмира ханым жаңа кішкене де бір ашуланып кеткенім бар еді. Машинада қайтып баратқан кезде бір сезімім бір қатты бір жоғары шығып баратқан емес, керісінше төмен қарай түсіп баратқан сияқты деген нәрселерді мен бір соңғы үш рет бірге қайтқан кезде жиі естіп кеттім негізі Ернардың өзінен. Ернар маған постоянно айтады да, енді жазайын десем, хабарласайын десем, кішкене тартпай тұр, қалай істесем екен әлеке, не істесем екен, басым қатып кетті деген нәрселерді айтқаннан кейін, осы жағдай жаңағы Ернар маған сенген қойым сен болсаң деген нәрсе шыққаннан кейін, мен де енді кішкене сол нәрсені айтып жіберуге аз қалдым. Бірақ сыртын сақтағым келді барынша. Бірақ айттыңыз түбі. Иә, енді мен өтірікші қылғым келіп отыр ма деген сияқты болды да, енді осының бәрі осы жерге алып келатты ма деп ойлаймын осы жұптыққа. Солай шығар. Иә, менің кішігірім бір дайындығым ғой енді. Әлібейге солай бір 3-4 рет айтқаным бар. Әлібейдің де бір шынайы эмоциясын алғым келді, бауыржан мырза. Бәлкім жамандап кете ма, қосылып деген секілді ма? Солай сияқты. Кішігірім бір әлібейге деп пан жасап жүрдім. Бауыржан мырза, өмірде бізде бәрі күшті. Біз мүлдем ұрыспаймыз. Мен байқамаймын, мен былай сенбей ондай күдікпен қарамадым да, сондықтан да олай мен мүлдем ойламаймын олай. Өмірде соның арқасында жұп болған сәт деп ше. Мүлдем ұрыспаймыз дегеніңіз күшті, бірақ ұрыспаңыздар. Бірақ дегенмен де алдында бір екі жаңағы есік ашық деген кездер ұрыстан болды. Иә, иә, телефонда менен кетіп сөйтіп неткен ғой, ол қатты маған ашуланып қалған. Бола ма, Альмир ханым? Тағы встречный. Құтты болсын, өте керемет, қуаныштымыз ғой. Енді болды ғой, жұп қой, официально жұп. Енді бұл жұп болғаннан кейін бағанағыдай әңгіме, Дана жақсы қыз, Дана жақсы ет деп Дананың тарапына кетпесе ма деймін де, итак жақсы кетпеді ол қызымыз, қарындасымыз бар ғой мына жақтан, одан бетер аты қозғала берсе оған да жаман тиеді, итак депрессияға түсіп кеткен. Енді мына жерде сіз қайдан білесіз оны? А, мен сөйлесем, мен Данамен сөйлесем, араласам деймін, араласам сөйлесем деген ыңғайсыз. Кім сұрақ Әлібейге де, нәрде Ернар плотно бүркпетіп жатыр негізі бар ғой, Әлібейдің эмоциясын көргім келді, үйткім келді, бүйткен. Әлібей, мақұл, Ернар саған айтып, сен даканса эмоцияңды қысып тұрсың да, сен іні досым ретінде дәл қазір тілің тістеп қалуға не кедергі болды мысалы үшін ше? Дәл қазір сен тілің тістеп қалып, иә былайынан не істегенбіз деп бұрып жіберсең, Ернар мен уверенмін, иә Әлібейге айтқанымда екеуі бұрып жібереді тұрған жерінде. А бірақ Әлібей до конца өзің күндеші әлі эмоцияңды дұрыс жинай алмай жатсың, бір досыңның бақыты үшін өтірік болсын, өтірікші боласыз не болар екен? Жоқ, енді рас қой бауыржан мырза, қалай болды солай айттым, өзі де айтып отыр ғой мысалға, мені дайындадым үш күн бойы,
жаңдай эмоциясын алып келді деген сияқты мен ішімде әлі күнге дейін бір түрлі жарнама кезінде айтады сен деген кәдімгідей не істеріңді білмей сасқалақтақ қалдым деген сияқты. Иә, бір жағынан айта кеттім ғой енді былай айтайын десем өзімнің досым сырым, бір жағынан айтпайын десем енді өтірік шығылып отыр деген сияқты сондай нәрселер болғаннан кейін мен Ернарды шын мәнінде бағанағы сәтте мүлдем түсінбей қалдым. Қалай сен не айтып отырсың Ернар деген сияқты да. Енді қалай сен тіл тістеп қалды деп отырсың мүлдем түсініп отқан жоқпын. Енді мен әлбетте мүлдем сенбеймін. Өйткені мына жерде жалды осы жерде жұмыс істейтін бір кісімен екеуміз барып сұрағанда бір бетіме тікелей қарап тұрып пранко деп тұрған адам еді жарнамада болған. Қазір енді қайтадан бұрмалап жатыр да. Негізі әлбетте сен жәнелде сәл кішкене уақыт болғанда Ернардың түгел айтқан нәрсесін мен айтып жібермекші болып тұрдым да. Мақұл, айтып жібермейміз. Ернар сен эмоциясын тексеруге соған да көндік мақұл да, бірақ болды, жұп болғаннан кейін сен әлге дейін аяғына алдында қайтадан шығардың ғой сол әңгімені мысалы. Әлі жынданып отырсың. Мүлдем түсініп отқан жоқпын. Жоқ, шашып айтып отқаны да бұл жерде Нұрстан айтады, сен жаңа ашуланып айтып қала жаздадың да, бірақ айтқан жоқ едің ғой. Ақыры официальный жұп болғаннан кейін, енді іні бауырың болғаннан кейін соңына дейін тілің тістеп қалмадың ба? Оның үстінде осы жерде жұмыс істейтін бір кісімен біз тікелей сұрағанда маған күліп тұрып пранк дедің. Бұл да сонда сен. Жоқ, мынандай нәрсе ғой енді Бауыржан мырза, тілің тістеп қалмадың болған кезде басында мен қалжың деп айттым ғой, осы жерде микрофонды алып қалжың ретінде болған Айжан сен неғып бүйтіп жаңа асыра сілтеп отырсың дегенде Ернар не деді маған? Сенген қойым сен болсаң сенің кесірінен қазір біздің ара қатынасқа сызат түсіп отыр. Деді. Сен не айтып отырсың деген сияқты айтты. Сол кезде кішкене енді адам баласы болғаннан кейін эмоция болғаннан кейін Бауыржан мырза сен мені өтірік қылғың келіп отыр ма деген сияқты өзіне сұрақ қойдым. Иә, өтірікшісің деді, мен не істерімді білмей қалған сәт болды сондай. Содан кейін барып шығарып жатсың ғой. Иә, содан кейін барып айтып отырмын. Иә, сол жерде мен тілімді тістеп қалдым негізі Бауыржан мырза. Неге соңына дейін істемедің деп тұр ғой Нұрсұлтан. Бауыржан мырза, мен айта кетейін. Жоқ, әлібей, демек ол бар әңгіме. Болды, иә. Болған әңгіме. Болды, иә. Соны қазір Ернар, мен сіздің эмоцияңыз тексерінде 2-3 күннен бері немесе соңғы рет 3 рет қайтқаннан бері қарай қызды емес сізді дайындап жүрген. Айтып кетем бола ма? Әлібей, мен айтқаным сондай болып қалды Ернар. Енді қараңыз, қызға сіз ештеңе білдірмей, сыртта әдемі кездесіп жүреді екенсіз да, ал соңғы үш рет қайтқан кезде сәйкес келмейді. Сіз бұрыннан бері әлібейді эмоциясын көру үшін дайындап жүреді екенсіз да, ал қызды дайындамайды екен сол дүниеге. Жоқ, енді мына жерде андай бір хаватор болып кетіп жатыр, түсінбей қалып жатыр. Бірақ енді әлекеңе бір айттым да, бүйтіп не істер екен, эфирде осыны айта ма екен, айтпас па екен деген сияқты мағынада кішігірім әзіл ретінде пранк жасаған бар. Оны Альмира ханым оны былай бүйтіп асарын ойы еш жерде айта салайыншы жауапты. Айтыңыз. Тыңдап отырмын ғой жаңадан бері. Аяу, сәл қатты сөйлеңізші. Иә, жұп болмай жатып та қазір жұп болғаннан кейін де айтып жатыр ғой енді Ернар, Ернар, Ернар айта береді. Бірақ бұлай айтылған дүниелер бізге ештеңе кедергі келтірмейді, Ернарға деген ойымды өзгертпейді. Сондықтан да ары қарай ұлғайтудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Мен сіз жоқ, Нұрсұлтан. Иә, болды, Нұрсұлтан, өтініш. Ары қарай жылжытып не істейміз? Жұп болған жандар жай ғана Әлібейдің сөзін түсінбей қалғаннан кейін сұрақ қойғаным бар. Әйтпесе Әлібей, егер дәл сондай болып жатса, күннің күнінде бір күні шындық қалқып бетіне шығады, иә, судың бетіне. Білесіздер, сол себепті ондай болмасын, шынымен де бір реакциясын тексергісі келді деген дүниеге сенейік бәріміз, сол дүние рас болсын. Аяу, рахмет келгеніңізге, құтты болсын тағы да, бақыт тілейміз дегім келеді. Шығарып салайық Аяуды. Жақсы. Ой, шүкір әттебір. Сіз реттей беріңіз, ал біз шымылдықты жабамыз. Шымылдық жабылды. Үміткердің таңдауы. Кім болды екен? Кеше үміткердің таңдауы Арина болған кезде Тимур қатты ашуланған еді. Бүгін мүмкін үміткер Тимурға келген шығар. Және бізде ақпараттар бар Тимур мен Аринаға да қатысты. Өте көп ақпарат. Жақсы, үміткердің таңдауы күтіп отыр ма білмейміз енді. Жалпы үміткер күтуге дайын ба? Бәлкім дайын емес па? Ал үміткердің таңдауы Нұрсұлтан? Yeah!
Assalamualaikum, hayırlı gün. Hoşça kalın kız, tağ amandasın niye dediniz? Kalptas falan dünya maşallah. Ben oturattım. Niye kalptas falan? Sizin gibi amandasın der. İşte. Kalay adiyim bu otostarda geçe. Atçarında. Niye kız var o? Yık böyle galim de oturanda bolasın da, anne hafta oturanda bas galim de oturasın, orta aşkanda bas galim de oturasın. Çok kişilik var. Ya, bas kaşa. Kalaksa özleriniz. Ümker kabuldağa dayınsız ba? Ha? Ümker kabuldağa. Ümker kabuldayım ya. Dayımın. Eşkanday kızı oylamaysız, eşkanday kızı şakırmaysız. Siz kalay oylayız, Almira khan. Böyle oylam jürüm ba? Men biraz nasıl oylayım ne? Şındaydım o zaman bizim. Ya. Ümker kütüyün. Ya. Ümker, geliniz o şolup Nursultan'ın bağışılatın siyahtı. Hoş geldiniz. Yesilip dur, yesilip dur. Jağın yesilip dur. Oğul mikrofonu bana beresiniz. Kederge olup jatsa. Tansa, esiminiz kim? Esimim Bota. Bota. Apşağay qalasından kelgem. Jasım 30'da. 30'da mı? Konayev qalasına. Jasım 30'da. Ajrasqanmın. Eki oğlum bar. Bir oğlunuz ba? Eki oğlum bar. Eki balanız bar mı? Ya. Jastar qancıda? Ülkenim 10'da, kışım 7'de. Ülken jigit bu qaptı. Qalay siz, hoş geldiniz. Rahmet. Eki ulunuz var. Biraz vaqt boldu mu sizin? Ekinci jartıñız ben eki jaqqa ketkeniñizge. 7 jıl boldu ajrasqanıma. 7 jıl. Yeah. Başti birde ekenbiz go. Konayev qalası Qapşağay, ya? Ya, ya. Aha. Nemen aynalsız? Kafede jumıs istem, administrator. И özüm biznesim var. Lashmaker, kırpık. Salonda. Lashmaker? Kırpık jabıstıru. Bol bilip alğanmız go, biz. Екінші, сіз мынаққа келгенде енді үйдегілермен ақылдасасыз ба, или өзіңіз таңдау жасап келдіңіз ба? Үйдегілерге бір ауыз айттыңыз ба? Иә, үйдегілерім бәрі біледі. Ақылдасам әрине әке-шешеммен. Дешеңізбен? Әке-шешеммен ақылдасам әрине. Аха. Қанша ұлсыздар отбасыңызда? Үшеу. Күйеуге шыққан тұрмысқа? Менен кейін сестренкам бар, тұрмыс құрған. Одан кейін інім бар. Інім үйленбеген. Үйленбеген? Ол ажырасқаннан кейін осы бір жақын арада бір тоқтатқан, үйленуге дейін барғандай бір арақатынас болды ма? Үйленуге дейін ондай арақатынас болған жоқ. Встречалар болып тұрды? Таныстықтар болған ғой, өмір болған. Таныстықтар болған, иә. Өте керемет. Мамандығыңыз? Мамандығым педагогический. Мұғалімсіз ба? Иә. Өте керемет. Жұмыс істемегенсіз ба мамандық бойынша? Жоқ, негіз жоқ, жұмыс істемеген. Әшейін диплом болсын деп аласыз. Иә, диплом бар, иә. Тұрмысқа шығып кеттім. Дұрыс, оны біздің оның сәл бір дерті ғой. Сұрақ қоя кетсек бола ма? Болады. Ақ көршіме үміткер келіп қапты. Өте қатты қуанышты болдық, келген қанамызға гүл өтсін. Енді білетін шығарсыз, енді Нұрсұлтан Шымкенттікі және де бір жерде кәдімгідей бір мал шаруашылығы жақсы дамыған бұның үйінде, өзі де жақсы көреді. Соған көз қарасыңыз қандай сіздің? Жалпы сол Шымкентке барып, мал шаруашылығында сол бірге тұру. Шымкентке барып тұру ма? Шымкентке барып тұру, үйінде мал шаруашылығы дамыған деп отырмын да? Үй тіршілігіндегі. Оған қарсылығым жоқ, өзім негізі. Қарсылығыңыз жоқ екен, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Енді екі ұлым бар деп айтып қалдыңыз да. Енді алақасы жақсы болып кетіп жатсаңыздар, енді үйленіп расымен де сондай бір ауылға барып мал шаруашылығымен айналысатындай бір сәттерге кеп қалып жатсаңыздар, екі ұлыңызды бірге алып кетесіз бе? Нұрсұлтанның шаңырағында әлде қалай болады? Жоқ, әрине алып кетемін, өзім екі ұлымды тастамаймын. Сіз мынандай сұрақ қояйыншы осы жерде. Сіз өзіңізге жар іздеп жатсыз ба, жоқ балдарыңызға әке іздеп жатсыз ба? Өзіме жар, ұлдарыма әке болатындай уже ақыл тоқтатқан еркек. Мынандай ситуация болуы мүмкін да, ертеңгі күні балдарыңыз ересек қой, үлкен жігіт болып қалғанда ситуацияға давайте здраво қарайық. Ертеңгі күні сәл енді бір айт деп қаласың ғой, жағдай болғанда ей мынау не істеп жатыр деп, мен сондай болған кезде сіз неге мен балама ұрсып жатсыз, неге андай деп сіз тараптан мысалы үшін кәдімгідей бір енді дұрыс қой, сізге солай көрінбей ма мысалы үшін, мынау
şın papası emes şettetip atır, ütip atır degen negizi köp bolat onda närse bar. Özüm körgem ondayt közben. Жок, ондайга мен өзүм өзүм тәрбие бергенден кийин, өмүрдө көрүп өскөндөн кийин мен балдарыма тәрбием өтө жаксы. И ондай сөздөр айтат деп ойломайм. Будущи мен мен гана көргөндөн кийин эки улум ондай карсылыгы жок деп ойлойм. Өзүм үйрөткөн тәрбиеме байланыштуу. Сиз мен түшпөдүңүз. Сен мен сурап койдуң, калай жарыз деп атсың, аке деген калай усулай экке бөлүп сага болот мен адамды? Экке бөлөтүн кыздар бар негизи солай издеп. Я болот кой. Жок, булай да мына жерде кызды акмак көрүп турдук. Бул келген кыз менимче Нурсултандан өткөн акылдуу кыз сыякты негизи жоопторуна жалпы карасак э. Мындай болот го, мындай болот го деген сыякты. Сен билбейм жоопкерчиликти алууга өзүңдү уже шеттеттин не кылып атсың ба, алдын ала? Мен ба? Енді мен саған сүйіп көрініп отырсың, сондай болып көрінсің, бірақ ол қоғамда бар нәрсе ғой. Баласын қызғанып кәдімгі кейбір қыздар бала ойнайды, екі бала, үш бала, бір баласы бар қыздар. Жоқ, ондай болып тұрады. Балама бір жақсы әкесіз өспесін, әкесі әкем мейірімділігін көрсін деп әкесі дейді, а кейбірі өзіне махаббат іздейді деген. Жарайды, былайынан қойып көрейікші сұрақты. Мысалға қара, енді екі ұлы бар да, сендерде бәрі жақсы болды, бір тыз етті, махаббат пайда болды, үйлендіңдер делік та, бірақ сен балаларын өзің балаларыңдай қылып қарай аласың ба? Өзіңе сенімділік бар ма сол бір тұрғыда? Енді былай ғой, махаббат болса, кәдімгі сен айтып сезім тыз ету махаббат болса, ол кедергі емес, бала деген кедергі емес. Бірақ бұл мысалы, Мұса, сіз сұрап жатырсыз ғой, қалай ол әке іздеймін, бөлек жаңағы жар іздеймін деген қандай мағына дегендей. Жар дегенде енді өзінің болашағындағы болашақ үшін жар ғой, енді жақсы көретін, өзі үшін маңызды болатын. Әке бірінші орында тұрмайды, әке бұл. Өйткені ол кейбір ажырасқан қыздар айтуы мүмкін, ол баламның әкесі бар, ол араласады, басқа бір ер азаматты әке деп атағанын қаламаймын, өзінің әкесі бар дегендей. Мысалы Нұрсұлтанның өзінің сөзі бар, менің ұлым бар, бірақ мен ұлыма ана іздемеймін, өйткені оның анасы бар дегендей ғой. Жалпы бұл қазір келе-келе қалыптасқан қоғам екіге бөлініп кетті деп ойламайсыздар ма сіздер? Жалпы бұрынғы кезде бас тартып кеткен адам кетті, иә? Ол не дейді? Бала туғандық емес, тапқандық емес, ол баққандық деп жатады. Жоқ, егер әке бас тартып кетсе ғана кейбір жандар солай іздейді ғой. Бұл кісі енді нұсқа ретінде қойып отыр ғой, жар іздейсіз бе, әке іздейсіз бе деп. Екеуін де іздеймін деді, жақсы деді Нұрсұлтан. Болды. Жоқ, сұрақты мен өзім түсіне алмадым да, енді бұндай сұрақты қазір бөліп жару кішкене мен үшін, мен тәрбием үшін кішкене қызықтау. Ер азамат мысалы өзі таңдап келіп тұрды, иә, бірінші шаг жасады, одан кейін барып жауапкершілікті алғаннан кейін бұның бүкіл баласы бола ма, отбасы, жұмысы, бизнес, бүкіл нәрсе аманаты болу керек та, соны тіке солай қарау керек. Ол мен балам ертең ұрсам да ұрсақ соқсам да мен өзім махаббатымды өзімнің тәрбиемді берем, ол болашағы үшін, яғни ол сенің де болашағың үшін, ол біздің деген сияқты. Солай қарау керек. Сіз осы жерде пікір алсаңыз, өйткені сіз бұрын соң тұрмыста болдыңыз және сіздің ұлыңыз бар. Иә, мен осы тарапта айтқым келіп отыр. Мен ойлаймын былай, сіздің жасыңыз менен жасты екенсіз, мен сізден бір жас үлкенмін. И біздің жасымыздағы болсын, төмен жастағы болсын, қыз келіншектер ешқашан ұлына әке іздемеу керек деп ойлаймын. Себебі енді бір орысша мақал бар ғой, отец не тот, кто воспитал, а не тот, да. Кімнен туылды емес, кім тәрбиеледі ғой әкесі. Бірақ мен ол тарапты қолдамаймын, себебі менің баламның әкесі бар да, бірақ сонда да екеуі араласпаса да қаны бір, руы бір деген сияқты, мен болашақта тұрмысқа шығып жатсам, мен баламды өзіммен алып кетпеймін, мен анаммен қалады. Себебі мен қазіргі ер азаматтарды көріп жатырмыз ғой, бөтен балаға түгілі өзінің баласына қаражаты жоқ, көмектеспейді. Дәл Мира ханым, өгейлік дейсіз ғой, қорқамын. Өгейлік бәрібір болады. Мен енді көпшілікке топырақ шашпаймын, бар онда ер азаматтар бауырына басып өзінің балам деген сияқты. Бірақ көбінесе еркектер қазір қалай, жұмыс істемейді, әйеліне сен қаған, алимент төлемейді, мысалы ретінде. Көп жігіттер. Иә, көбісі сонда. И мен сізге сұрақ қойғым келіп жатыр, сіз екі ұлыңыз бар, иә, екі ұлымды өзіммен бірге тұрмысқа шықсам алып кетемін деп жатырсыз. Біздің Нұрсұлтанның мысалға тұрақты жұмысы жоқ, сіз қалай олайсыз? Болашақта Нұрсұлтан, сіз түгілі сіздің бала шағаңыз асырауға бір қауқары жете ма деп ойлайсыз ба? Себебі мен Нұрсұлтанға қараймын да, енді тұрақты жұмысы жоқ қой, сіз оны білесіз. Қалай сіз өзіңіздің балаңызды жұмысы жоқ ер азаматқа тапсыра аласыз ба? Болашақты ойлап келдіңіз ба сіз бұл жерге? Енді қазір ол эфирде отырғаннан кейін ол қазір ештеңке ойлап жатқан жоқ. Ертең ол арамызда бірдеңке жақсы отношение болатын болса, уже үйленуге дейін болатын болса, ер адам өзі барып жұмыс істеуге тырысатын болады. Ол не может, сен әйел адамсың дейтіне ол отырып
Әйелдің ақшасына қарап отыратын еркекке құсамайды. Өзі сол бастан өткізді ғой. Баласы бар. Семья болғаннан кейін ол тырысады любой нәрсеге. Мен енді үйленіп жатырмын ғой. Енді сол қызға деген сезімі болатын болса, бар нәрсеге барат деп ойлаймын енді. Менің лично ойым сондай. Осы нәрсені менше қатысушы ортаға шыққанда тұрақ жұмысы деп айтады. Қатысушыны төмендету деп есептеймін де, ол сұрақ ретінде бар ғой. Өйткені сен жұмысың бар ма? Sen de cumhursuz otursun mu misalsın? Ne cumhursuz değilsin? İşte kız, kim cumhursuz devletler mi derdi? Azanla, yok sendere tamada, ençe, olardın ben düşünüyorum. Abrak bizde, biz tamada emez, biz ençe emez, bizde onda keşke kadar cumhursuz değilsin diye var ya. Mekka kay, muğalim babası değilsin, alt canım kaka var muğalim babası değilsin. Yok, Nursultan, Nursultan, kara. Logika kaka sürünsün. Kararşı, sen kazır, uyuyun Nursultan. Жоқ, негізінде бар ғой, Мадинаның айтқан сұрағы, Нұрстан сен дұрыс емес түсініп қалдың, дұрыс айтып отыр, сенің керісінше Мадинаға болғаның орынсыз. Себебі бұл қыз бала қонақ болғаннан кейін бұны асырайтын адам ер азамат. Ал сен ер азамат болғаннан кейін сен керісінше... Сен не жұмыс істейсің? Ой, менде не шаруаң бар? Сен басына саған біледі ғой, менде не шаруаң бар? Мен саған айтып отырмын, сұрақты дұрыс емес. Дұрыс қой, біз мына дұрыс қой, сұрақ қойды жауап берсеңіз, сізде не қадай жұмыс бар? Иә, мен жақында бір өзім компания жайлы. Амира ханым осы жерде Осы жақында байын деп жүрмін, қолым тимей жүр әзірше деп. Амира ханым, осы жерде Нұрсұлтанға жауап бере кетейінші. Енді сен оны жекеңе қабылдама, мен бір оскорбление ретінде емес, просто саған сұрақ қойдым. Сен, мен саған не үшін ол сұрақты қойдым? Сен ер азаматсың, үміткердің екі баласы бар. Ты несешь ответственность анаңа, келіншегіңе, екі балаңа, плюс өзіңнің балаңа, дұрыс па? А мен қызбын, мен ертең жобадан кию тұрмысқа шығып кетсем де, менің ер азаматым болады. Және тұрмысқа шықпай кетсем де, менің анам бар. Мен анама арқа сүйене аламын. А сен ер азамат болып ертең жобадан үйленбей шығып или үйленіп шықсаң анаңа барып отырмайсың ғой. Мама мұны мен қайтып келдім, мені асыра деп. Сол тарапта қойып жатырмын. Еркек адам просто ол сұрақтың орны ғой. Жұмыс істемейтінін біледі де, жұмыс істемейді анау мынау деп. Ертең күні мен бір ғашық болып жатсам, екі баласын. Шынымен де маған қызық. Сіздер жұмыс істемейсіздер қазіргі уақытта, иә? Ақшаны қайдан аласыздар? Альмира ханым, тау, пауық, ешік, пешік, бәрі кетіп жатыр ғой қозылық екен, бір нәрсе істеу керек. Сіз енді оның бәрін жібере бермей, сата бермей үйленсеңізші тез. Альмира ханым, мысалы үшінше, міне үш жыл жүріп қой мына жақта да, біз басқа жақтан келіп жатқан адамдар, өзіміздің мысалы үшін жататын жерімізді, тұратын жерімізді бәрін еркек болғаннан кейін әрекетпен көтеріп жатырмыз. Ертең күні дәл осындай темппен ақша тауып жатсақ, өзіміздің үйімізде тұрып жатсақ бар ғой. Мысалға мен айтамын, менде айдағы расходым бар ғой, 300-400 әшейін шығады да былай ойлаған кезде. Анау бар, бір алланың жеткізгені бар, бір несібесі бар, мына жақтан тартасың, еркек болғандығы мына жақтан тартасың. Тикток бар дейсіз ғой. Тикток бар, жидап болмай жатқанда тоқтай тұршы. Ойбай, ұрыспа. Мен айтатынымша, мысалы үшін менде даже мынандай жағдай болғанда, бір тиынсыз қалған кезде мен кәдімгі мына ұзын ағаштың мал базарына кіріп алып сатар болғанмын ғой. Былай сатып аламын, оны біраз нәрсе ішін көре бермейді негізі ғой. Сол сияқты еркек тіршілігін істейді ғой, не болған? Қандай мал қандай Нұрсұлтан мырза, сіз дұрыс айтып отырсыз, иә, бірақ та мынадай мәселе ғой негізі. Жақсы, біз қазір қатысушы осы жерде отырмыз. Одан кейін Нұрсұлтан мырза, үйленгеннен кейін сіз бұл жобадан шығасыз ғой әрине. Одан кейін өзіңіздің жұмысыңызды істейсіз, кәсібіңізді өрге домалатасыз деген сияқты нәрсе ғой. И мен бағана Мадинаның бір пікірінде қалып қалдым да, мен баламды алып кетпеймін деп. Мадина, сіз балаңызды алып кетпесеңіз, ол это не значит, что қалған адамдардың бәрі балаларын алып кетпейді, барғанда жәбір көреді деген нәрсе емес. Бұл жерде негізі адам өзінің ниетін, ойын түзеу керек те, жақсы нәрсе ойласаңыздар, жақсы нәрсе болады. Егер де сіздер мен баламды апарамын, ол жерде дұрыс көрмейді, ана мынау деп өздеріңіз сол нәрсені тартсаңыздар, бүгінгі ойыңыз сіздің ертеңгі өміріңіз болады негізі. Сондықтан сіздер ойларыңызды өздеріңіз өзгертсеңіздер, басқаша болады. Е, ол жерден жәбір көреді, мына бір жақсы нәрсе, жаман нәрсе ойлап отырсаң негізгі Бауыржан мырза былай ғой, мысалы өз балаңа қазір Нұрсұлтан жаман нәрсе айтады деп ішінен ойлап отырсаң, ол негізі на самом деле бір ақыл айтып жатса да, жақсы нәрсе айтса да жаман болып естіледі. Жақсы нәрсе айтып жатқан шығар, бірақ сен сырттан қарайсың да, ана менің ұлымды былай не жатыр деген сияқты ой пікір қалып қалады да ішінен. Содан кейін араларындағы қатынас ұрыс болады, арасындағы қарым қатынас. Енді сіз мәдениетінде балаңызды алып кетпегенге бұл жерде басқа адамдардың кінәсі жоқ қой.
Ой, Алла, причем тут ана ретінде мен жанұямда жалғыз қызбын. Менің анам бар және ұлым бар. Мен ертең тұрмысқа шығып кетіп жатсам, мені анам мен анам асырады осы уақытқа шейін. Қазір мен қосылайықта отырмын, мен ұлыма кім қарап отыр? Анам ертең қартайған шақта мен анама кім қарайды? Мен байға тиіп баламды, менің балам деп алып кетіп қасам, мүмкіншілік болса мен анамды өзіммен алып кетем, қарайым, асырайым, бағам. Сіз логикаңызды сәл қосып, мен қай тараптан айтып жатқанымды мұқият тыңдап алсаңыз, менің қартайған шақта анам бір өзі қалмасын деп енді мен анамды қарттар үйіне жібермеймін ғой, мен бай таптым болды, баламды алдым кеттім деп сол тарапта айтып жатырмын мен. Жоқ, мен сіздің тақырыбыңызды толықтай ойланып отырмын да, бірақ та сіз былай... Ал сіз ше, Айжан ханым, сіздің екі балапаныңыз бар, болашақта тұрмысқа шыққанда алып кетесіз бе әлде? Я, мен алып кетемін. Мадинаға просто... Жоқ, енді сіз алып кетемін. Жоқ, мен жоқ, алып кетемін дейсіз, бірақ жаңа сіз Нұрсұлтанға айтып жатырсыз ғой, үміткердің сөзін сөйлеп. Шынымен де ер азамат бір қабағын күйіп қалса, ол біртүрлі көрініп қалады деп, сіз өз сөзіңізге өзіңіз қарсы шығып жатқан жоқсыз ба? Былай айтып жатырмын, бағанайтып жатыр ғой, сіздер немен типа баланы бірге ертіп апарсаңдар, өгей әке әкесіндей қарамайды деп. Мен айтып жатырмын, ойларыңызды жөндеңіздер, жақсы нәрсе ғана ойлаңыздар деп. Енді Мадинаның просто подачасы былай болып қалды да, типа мен баламды тастап кетем, и мен өзім барам, мен жағдайым сондай деп бір мәртебе сияқты жеткізіп жатыр да бізге. Маған солай естіліп жатыр. Просто корона емес, бар нәрсе бар. Жоқ, Айжан, сен дұрыс түсінбегенсің ғой ол нәрсені. Иә, шынымен де Мадинаның немесін түсінуге болады. Иә, бір бөтен жаққа тастап кетіп жатқан жоқ қой, өзінің туған анасына тастап кетіп жатыр да. Жеткізу дұрыс болмады, атыла беру дұрыс болмады. Сонымен бір жағынан жаңа Нұрсұлтанды айтып жатыр ғой, жұмыссыз анау мынау деп, как будто Нұрсұлтанды бір дым істеп жүрген, істемей жүрген адам сияқты көрсетіп жатты да бәрі мында. Нұрсұлтан енді осы жақтан шыққан соң, жобадан шыққан соң, еркек болған соң екі қолға бір күрек табылады дейді. Иә, екі қолға бір күрек табылады дейді. Және де Нұрсұлтанның өзінің профессиясы бар. Соусы білән деп тамақтар жейді ТикТокта. Сөйтіп сондай өзінің жәні кіріп жатыр. Өзінің тірліктерін жасайды. Трудовой жарыстырамын ше, кім көп жұмыс істеген. Любой адаммен жарыстырам. Жоқ, жоқ. Күлбатырда прикол ұстап та, мысалы үшін Жәлмир ағаң. Сабыр, Нұрсұлтан. Маған сол нәрсе ұнамайды. Как будто бір қырып тастаған жұмыс істеген адам сияқты та, мен мысалы үшін бітіремін ғой, мен трудовойым ше, мен мақтанамын, мен бар ғой бүйтіп. Любой неге вузға тапсырса, мен жұмыс қалады. Ол нәрсені уайымдамай қалыңыздар. Нұрсұлтандар, сіздерге айтарым, балдар шыққан кезде именно осы нәрсемен пікірмен сіздер бізді түсіріп тастайсыздар, үміткердің алдында бар ғой. Сіздер неге өздеріңізге түскен кезде былай айтасыздар, екеуміз бірге дамып, бірге жұмыс істеп, мен жұмыс істеткісін деп айтыңыздар. Ал бізге келген үміткердің алдында сонда бізді лақтырып жібересіздер да, как будто бездельдік көрсетесіздер да, дым кемейтін қолдан. Иә, өте дұрыс айтасыз Нұрсұлтан. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін шымылдық ашыла ма, бүгін Нұрсұлтанның жолы бола ма, жауабын бірге білеміз. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Нұрсұлтан таңдап келген үміткер бар, қазір таныстық жалғасып жатыр. Бір қоғамдағы тақырыпты қозғап жатыр, енді кішігірім қазір бірге білетін боламыз. Белгі жазып алсаңыздар, Майданның қолында Ертіс деген белгі тұр. Және Ләззаттың қолында Сырдария. Тамаша. Ау, Димаш. Шүкір Аллаға, келді ау. Айтайын мен енді, ақ көршімнің ерді былай да түсірді, былай да түсірді. Мен сіздерге айтайын, любойыңа, осы жердегі любойыңнан көп ақша табатын жігіт осы. Дәл қазір сәтте жұмыс істемес еді. Өйткені мен көріп жүрмін, біліп жүрмін. Бұл жігіт андай да датабо бар емес пе? Ақша керек болады ғой бұған. Енді жұмысқа жоқ енді, бірақ келіп жатыр енді, берекесімен әрекетке берекет қой. Датабо алдында тойға баратын кезде бар емес пе? Тойға баратын кезде тиім болма, инстаграм сатып жіберіп сыйластық үшін осы жерде Шерхан тойына барған адам бұл, былай келген кезде осы жерде шынымен қандай құрметке лайық тірлік та бұл. Енді бағана айта кетті ғой, айлық табыс қанша табады, жұмыс істейсіз ба деген секілді. Ер жігіт қанша ақша тапса да оның берекесімен кіргізетін ол әйел адам деп ойлаймын. Сол себепті де өте керемет жауап берді. Өте күшті жарасып тұрсыңдар, неғысы ақ көрші. Димаш сен табады деп жатсың ғой, бірақ Нұрсұлтанның TikTok арқылы, стрим арқылы тапқан ақшасы ма? Ол қазір бүгін бар да, ертең жоқ. Инстаграм сатып жердім дейді. Сосын бағанадан бері айтып жатсың ғой, Нұрсұлтан сен, мен баяғыда мұғалім болғанмын, айлық алғанмын, сосын мал мүлкіңмен
тапқан табысыңды айтып отсың да, бірақ по факту келген кезде қазір ол жоқ қой, ол табыс қазір тоқтап тұр. Немнеге жоқ? Немнеге жоқ? Мен ертең барам, болады, Шымкентке барам, болды, болады. Мен сізге айтамын, мен қосылыққа келгенде мен бүкіл нәрсені шетке қоямын, өйткені мен жұмысқа кірсем басыма кіріп кететін адамдардың қатарынамын да, сол үшін шетке қоямын. Жәлдегі сіз әлеуметтік желіге тағып отырсыздар, мына жерде көбіміз өтірік емес, Инстаграмнан табатынымыз бар, оның жасырудың қажеті жоқ. Ол нәрсені менің бүкіл доходым бәрі Инстаграм үшін ТикТокқа байланысты деп қойсаңыздар, мен ТикТоктың бір 20 мың аккаунтын сатып жібергенмін, Инстаграмда 3 жылдан жинаған оқырманымды көзім жұмып сата салдым. Әлеуметтік желіге бір қарап қалған бір нәрсе. Иә, былай ғой негізі. Жарайды, жақсы, оған келістік. Бірақ сен мына нәрсеге келші. Нұрсұлтан, саған жұмыс істеп қалған, ақша тауып қалған бизнес вумен қыздар ұнайды ғой. Сен оны жасырмаш. Мен жасырмайды емес. Мен керек, маған олар ұнаса, маған ондай қыздар жолықпайды деп ойлайсыз ба сіз өзіңіз? Мысалы, сен Регинамен. Егер мен ақшасына, дүниесіне қарайтын қыз болса, осы уақыт ішінде маған ондай қыз, ондай қызбен ара қатынас болмады деп ойлайсыз ба? Жағдайы мықты, жағдайы зор қызбен, егер менің талабымда тек қана сол болса. Ғалия ханым, мен түсінер едім, егер сіздің де жалғыз балаңыз бар. Сіздің де жалғыз балаңыз бар. Я, керемет сөйлеп жатырсыз, данышпандағанып жатырсыз, үйтем бүйтем дейсіз, бірақ сіз мына нәрсені неге түсінбейсіз? Ертеңгі күнде сіздің балаңыз өлсе, жалғыз балаңыз, сол кезде балаңыз сізді ойлап отыра ма? Жоқ, бай әйелді ойлап отыра ма? Біріншіден. Сіздің балаңыз сізге ыңғайластырып келіңіз дейді, бірінші, жақсы бала. Мен айтайын, а безала бірні бала, ол бағанақ сіздің пікіріңізге айтқан бай қыз, жағдайы жақсы қыз, андай қыз деп сондай нәрсені іздейді. Жоқ, бұл жерде айта кете салайыншы, жұмыс Нұрсұлтан бір жұмыссыз сияқты болып көрсетіп саңыз болды қой. Амалдар ниетке байланыс дейді, ниеті бар. Шымкенттің жігіті еті тірі, пысық, иә? Табады деп айтып жатыр мына жақта. Енді арасында бір қол босып қалатын сәттер бәрімізде болады ғой. Мен бүгіннен бастап қолым босап қалған сәттерде Әлібидің компаниясына кірсем болады. Әліби және оның достары деген компанияның есімі. Және біз шымылдықты ашып алсақ, Әлия ханым, өтініш, ренжімесеңіздер, шымылдық ашылсын, кеттік. Жанымды тербеші, I need you baby. Қасымнан кетпеші, I love you baby. Сөзіме тек сенші, I love you baby. Бағымсың берілген, I need you baby. Болшы тек менімен, I love you baby. Let me love you baby. Жанар деген әпкем бар да, соны көргендей болдым. Толығырақ ұқсайды. Адам адамға ұқсайды ғой енді. Жанар әпшесі қатты жақсы көреді өзі. Сізді жақсы көріп қалсақ бұйыртса. Өте күштісіз. Қош келдіңіз. Ертең әпкемдей көремін деп қайтар жүрмейсіз? Жоқ. Әпкемді. Просто мен жайлы бұлдан неғып ана жұмысқа келгенде бұлданып кетті деп ойлап жатқан шығар. Негізі мен шыққан кезде сол нәрсе де, өмірі мен шыққан кезде қаражат. Столовыйға апарды, үйтіп айналайынды. Бір адамға бір 1000 теңге қарыз болып көрдім ба мен осы жерде? Мысалы 3 жылдың ішінде деп айтайын да, мен шыққан кезде именно қаражат. Как будто бір зарда бір бишара болып жүрген адам сияқтымын ғой. Нұрсұлтан, негізі сенің қалтаң санайтын мен емес қой, сенің маған миллион тапсаң да бір тиынның қажеті жоқ, өйткені сен маған тек қатысушысың, доспыз. Мен сөзімді аяқтаған жоқпын ғой, жұлып кетіп жатыр ғой мына жақтан, пікірталас болып жатыр ғой. Менің айтқым келген, сен Регинаны жақсы көрдің ғой, сезім болған жоқ емес, болды. Бірақ Регина анандай қыз да, мені бақса, маған внимание аударса, сонда үйде отырсам, үйдің жағдайын істеп үйде отырсам деген сондай қыз, сондайды ұстанатын қыздардың қатарынан өте дұрыс ұстаным. Бірақ сен ақшалы қыздардың атасың да, сол себептен Регинамен бірге емес сияқтысыңдар да? Регинамен бірге емес сияқтысыңдар десе, ол маған байланысты айтып жатсыз ба? Жоқ, сіз мен қайтадан қадап отырсыз. Жоқ, Регинаға сіздің қаражатыңыз жетпеген сияқты еді. Ол қызды қамтамасыз етуге, жалпы қыдыртуға басқа. Регинамен кездескенде бар ғой, иә, андай қылады ғой. Мен бармаған жағыма Регинамен бардым ғой, мысалы үшін ше, клубқа да бардым, кинотеатрға бардым, бармаған жерге деп қойыңызшы. Мен кинотеатрға 32 дейін барып көрмеген адаммын негізі. Клуб абырой емес, Нұрсұлтан. Қаражатың жетпей жатыр деген жоқпын. Сен қазір ренжіп қаласың, сен мені түсініп алсай, мен сөзімді түсініп ал да. Қанса сен перебивать етіп жатсың. Регинаны мен бір жаңағыдай ақшаны жақсы көреді, ондай деп жатқан жоқпын.
саған ұнайтар Регина да тауып тұрса, сен де тауып тұрсаң, саған жеңіл болса, сен қиналмасаң балашаға асырап деген. Негіз бар ғой? Нұрсұлтан. Дінде де бар да ол нәрсе. Дінде де бар. Төрт қағида мен қызстанда дейді. Ішінде бақуат қызстанда дейді. Нұрсұлтан, мен ойлаймын да осы жерде. Нұрсұлтан. Нұрсұлтан. Сен өз пайдаңа ығыстырып алған сияқтысың ғой. Бар ғой, Бауыржан мырза. Ол нәрсе бар айтылған, ә? Мұқтаж қызмен бай қыз тұрса, бай қыз тұрса. Ол жаққа қатты өтпей қойық, бірақ дегенмен де оның өзінің қағидалары бар, арнайы айтылған. Өздеріңізге ыңғайлы жерін алып аласыздар, иә? Жоқ, мен Ғалия ханымның сөздерін негізі түсінбей тұрып, түбінде түсіндім, бірақ ол да бір орынды сұрақ болды. Бірақ енді Бауыржан мырза, былай ойлап қарасақ, ақшаға неге қарсы? Мен мойындаймын да, үш жылда өте жағдайы күшті үміткерлер келді. Кемеді емес, келді бір екеуі бар ғой. Егер мен сіз мен қазір алдыңызда басты талабымды апарып қойдыңыз да, тек қана ақшасы бар, қаражаты бар қызға қарайсыз. Маған кемеді емес, өте мықты бақуат қыздар келді маған үміткер болу үшін. Мен мойындаймын. Келді, қабылдадың. Неге қабылдамадың? Өйткені ол қыздардың ажырасқан болатын. Ажырасқан былай тұрсын, бала шағасы мен келсе сен мүлде қарамай басың. Жаңа да шымылдыр ашылған кезде көріп тұр. Сен реакцияң өзгеріп кетеді да бірден. Сосын бір-екі күннен кейін таныстық тоқтайды. Жақсы, рахмет. Бағана мысалы үші ер жігітпен ер жігітпен Мұса сұрақ қойды, біз таки соның жауабын ала алмадық сенен. Саған өйткені үнемі ажырасқан қыздар немесе баласымен келген қыздар ұнамай, сол себептен сен қайтарасың. Ажырасқан қыздарды да қайтарып отырып қой немесінде бір нәрсе қатал. Жақсы, сырласу бөлмесіне барып тәтті халлеймен. Сырласу бөлмесіне барып тәтті халлеймен. Әрине, жүріңіз. Әбден Нұрсұлтанның ашуын шығарған сияқтымыз.